Ақтөбелік полицейлер 40-тан астам адамды алдаған алаяқ әйелді ұстады. Күдікті әйел өзіне сенген адамдарға шағын кредит ұйымдарынан несие алып беремін деп пара үшін ақша алған. Ол осыған деген 2018 жылы да 30-ға жуық азаматтан аз пайызбен несие алуға көмектесемін деп ақша алған. Сот әйелдің кішкентай балалары барын есепке алып, сол кезде оның бостандығын 3 жыл мерзімге шектеген еді. Бірақ күдікті бұдан сабақ алмады. Қылмысты қайталап отыр. Қазір 11 адамның алаяқтық әрекеттен нақты зардап шеккені анықталды. Барлық дерек бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізіліп жатыр.